Türkü jırtının ruhani boy tımarına aynalgan Türkistan soğungu 4 yılda damudun jana belesine köterildi. Kalana tek obısı ortalığı gana emes, Türkü kalıqtarının medeni mekeni retinde damıtu memleket başısının nazarındağı bastı bağıttardın biri. Ruhani şahardağı oğndı özgersterde onun negizgi alğı şartı bolıp otur. Örkenetti qoğamının kuanışın eselew maqsatında şaharda türlü iş-şaralar uyumdastırılıp keledi. Солардың бірі жас таланттарды анықтауға демеу болған өнер фестивалі. Түркістанның көрікті саябақтарында өткен байқау рухани жаңғырудың ерекше үлгісін көрсетті. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Нұрлана бер, гүлдене бер Түркістанның мәдени әсем кешкілік ән жырлық апталық өнер фестивалі маусымның 8 күні басталған болатын. Шараның алғашқысы Жеңіс саябағында өткізілген. Өнер мен мәдениеттің мәнісін айшықтап, таным тағылымын насихаттау мақсатында қолға алынған шарада Түркістан қалалық мәдениет үйінің өнерпаздарымен қоса әуесқой әншілер, қала тұрғындарының ішінен талантты жастар да өнер көрсетті. Рухани астанамыздың Түркістан облысы болып аталғанына биыл 4-ші жыл болып толып жатыр. Сіздерді сол мерей тойымен шын жүректен құттықтаймын. Барша отбасыға бірлік, бақыт, ынтымақ тілеймін. Біздің рухани астанамыздың кез келген қонақтары және тұрғындары, талантты тұрғындары қатыса беруге рұқсат. Жастарды мәдениетке баулу және де өнерін ары қарай шыңдау. Түркістаннан шығып атқан жастар өте көп, талантты жастар. Біз мақтанатын тұстарымыз өнер жұлдыздарының ішінен айтып кететін болсақ, кәдімгі Алдараспан театрының бірыңғай артистерін айтып өтетін болсам, Нұржан Төлендиев ағамыздан бастап, Шәкен ағамыз, Нұржан Істаев ағамыз барлығы осы Түркістан қаласынан шыққан таланттар. Және де Нұржан Қалжан ағамызды айтып өтпеу ол болмас деп ойлаймын. Барша талант осы Түркістан киелі Түркістан қаласынан шығып жатыр. Сондықтан сондай таланттарымызды неге біз ары қарай іздемеске деп осылай өнер фестивалін ұйымдастырып атқан жайымыз бар. Барша жанрлардан өлең оқу, актерлық шебер, ән, би өз өнерлерін көрсете отыра осы фестивальге қатысып жатыр. Фестивальдің мақсаты рухани жаңғыруды шын түсініп, ата-бабалар салт-дәстүрін, өнегелі өмірін, мәдениетін насихаттау, ел арасында бірлік пен ынтымақты нығайту. Тасын түртсе тарих сөйлейтін қазағымның ежелгі рухани байлығына сөз жетпейді. Қазіргі осы жылды балалар жылы деп бекер айтпайды. Балалардың өз өнерін көрсетіп, рухани байлықты күшейту үшін қойылған нәрсе. Еркіндігім, қасиеттім қастерлім, өзің барда өзегімде жоқ шерімің. Кеше сенің келбетіңді арман қып, боданына бұғауландық бас келдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уа еркіндік, қош келдің. Өзегімде өрт құрыған қоғамда өзіме, өзіме көй болам ба, аушан басып жүрегің баса алты баш. Азаттығым, қадірің де жоғымда, саған жету, қиын болса қаншалық, сақтап тұру қиынырақ одан да, алға берген азаттықтың әр сәті аманат қой, маған, саған, оған да, саясатқа сермей алмай семсерді, езгі күнге тер қылды мен семді, жел тоқсанда жауынатып жастығым, темір бол, құрсау болған темір қоғам теңселді, десті даңқы қыршындардың қалдыма, 86 ерлігім де ең соңғы, уа еркіндік құның немен өлшенді, уа еркіндік құның немен өлшенді, сені көксеп боздақтарым өлсілді, сенсің менің ең ғажайып өлеңім, ең шуақты, ең шырайы, ең шерлі. Әр таңымды сүйін жүреп тұрайын, Құдай берген ғұмырымда өлшеулі. Халықтың көп шоғырланатын орындарының бірі саналатын Гүлдер саябағында серуенге шыққан қала тұрғындары мен қонақтарына көтеріңкі көңіл-күй сыйлау мақсатында шара ұйымдастырушылары тарапынан арнайы ойындар ұйымдастырылды. Рухани жаңғыру тақырыбында сұрақтар қойылып, тәлім-тәрбиелік мәні бар сауалдарға дұрыс жауап бергендерге Түркістан қалалық мәдениет үйі тарапынан бағалы сыйлықтар берілді.
Nurlana ber, Gülden ber Türkistan atlı konsertine kelip oturmuz. Türkistan kalasınamız, köp balalı anamın. Rahmet. Türkistan künnen künge jañarıp, jaqsı salawatlı ömür sürüp jatırmız. Nemerelerim de keldim. Oynap jürmiz. Jaqsı Güldenip atır Türkistanımız. Дәл осындай мерейлі кештің бірі Жібек жолы саябағында да ұйымдастырылды. Кеште белсенділік танытып өнер көрсеткен жас таланттар дипломдармен марапатталды. Рухани жаңғыру қазақстандықтардың салт-санасы мен дүниетанымын өзгертетін қозғаушы күш. Бұл ұлттық құндылықтарымызды ұмытпай, жаһандық жаңашылдыққа жетелейтін жол. Қазіргі қоғам көзқарасы қалыптасқан, зерделі зерек тұлға тәрбиелеуі тиіс. Ол үшін ілім білімге ұмтылып, жан-жақты жетілген жөн. Ішіңға биік ел көсіксе асқарлы. Шайыр Жазбекім жазады дастанды. Сүйінші алаш тарихында толғаулы. Рух жаңғырар жаңа дәуір басталды. Көк түріктің ұрпағына уақытты, ту көтерер тағбір таң атыпты. Жолын таппай қаңғырған ел қаншама, кодын сақтай қаңғырған ел бақытты. Жомарт Бегімбет, Жансерік Сұлтанбеков, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.